пробация қызметінің қызметкелері шартты түрде жазасын өтеушілерді қашықтан бақылай алады Бұйылдан бастап орал қаласында пробация қызметінде тұрған азаматтарға электронды білезіктер қолданылуда бұл құрылға арқылы сотталушылардың іс қимылы мен шектеулерді орындауы қадағаланып отырады қылмыстық атқару есіндегі жаңашылдық туралы келесі сюжетте батыс қазақстан облысы бойынша қылмыстық атқару жүйесі департаментінің пробация қызметінде 720-дан астам азамат есепте тұр олардың ішінде шартты түрде жазасын өтеуші соттың қаулысымен жаза мерзімі өзгертілген 40-тан аса тұлғаға электронды білезік тағылған білезіктер арқылы жазасын өтеушінің қай жерде жүргені көрінеді азаматтар түнгі сағат 22:00-ден таңғы алты нөл дейін қадағалауда болады сотталушы соттың қаулысымен белгіленген шектеулерді бұзған жағдайда немесе білезікті шешуге тырысса мамандарға тәртіпсіздік орын алғаны туралы дабыл түседі Нарушение в основном ә за прошедшие арнайы база арқылы сотталушының тәртіп бұзғаны анықталса оны мекемеге шақырамыз немесе өзіміз барып тілдесеміз түсініктеме жаздырып алып қағаз түрінде ескерту береміз бұл әрекетті қайталаса материал сотқа жолданады ол уақытта жаза мерзімі өзгеруі мүмкін шартты түрде бостандыққа шыққандар түзету мекемесінен тыс жерде жазасын өтейтіндіктен жұмысқа орналасуға рұқсат берілген алайда түнгі уақытта үйден шығуға ескертусіз тұрғылықты жерінен тыс жерлерге сапар шегуге тыйым салынады мәселен осы аптада екі ұға талапты бұзған соның бірі пробация қызметіне келіп түсініктеме жазды қылмыстық кодекстің 188 бабы үшінші бөлігі ұрлық дерегі бойынша айып тағылды үш жыл жеті айға жаза берілді жазамды түзету мекемесінен тыс жерде өтеп жатырмын аяғыма электронды білезік тағылды бүгін ескетусіз қала сыртына шыққаным үшін тәртіпсіздік әрекеті тіркелді Түрінк теме жазуға келдім бұл құрылғы жүріп тұруыма кедергі келтірмейді қызмет бабымен қиындыққа тап болып қаламын тұрақты жұмысқа орналасқым келеді сотталушылардың мекемеге келіп түркелу мерзімі жаза түрне байланысты әртүрлі егер тәртіп бұзу дерегі болмаған жағдайда тіркелу кезегі айына екі мәртеге дейін қысқаруы мүмкін айым сүлейменова олег писаренко аймұрат жағыппар тдк 42 телернасы.